достық туралы бір екі ауыз сөзбен айта қою қиын. Керемет барлығы. Жақсы ұстазға жолыққанның бағы бар дейді, жарты бақыт дейді. Керемет ұстаздан білім алдық, нәтижесі міне. Балалар жақсы нәтиже көрсетті. Негізі өте керемет жер. Адамдардың достастығын нығайта түсетін және білімін де шыңдай түсетін керемет жерлердің бірі. Келіңіздер, сіздерді келесі жылғы түлектер алмаңыздар, оқи беріңіздер, оқи беріңіздер. Оқы, оқы және оқы. Және ұбытының ата-аналарыңызды үмітін ақтап, болашақта елдің бетке ұстар азаматтарыңыз. Байбай, ауылым Қайрат қызы. Осы ұбытыға дайындық кезінде достықпен дайындалдым. ұбытыда 110 ұпай алдым және өзімнің ерекше аттестатымды қорғап шықтым. Мен сіздерге айтарым, достыққа келіңіздер, достықта оқыңыздар және достықтың маған ішіме көп деген пайдасы. Себебі достық ол ата айтып тұрғандай ол сондай бір ұйымшыл. Достыққа келсең өзі бір рахаттанып, сабақ оқудан рахаттанып қаласың. Мен достықты өте қатты жақсы көремін, ол мен өзім таңдауым болды. Айтар тілегім, құрметті жас түлектер, 2016 жылдың сіздерге айтарым, тек қана достық білім беру порталында шынайы білім шыңына тек қана достықпен шығыңыздар. Ол жерде бізге тек қана біліммен бірге емес, тәлім тәрбиеге де мол көңіл